Түркістандағы жүргізушілер жолдың сапасына наразы. Олардың айтуынша, ойықпен жарықтан аяқ алып жүрудің өзі мүмкін емес. Ал асфальт 2 жыл бұрын ғана төселген екен. Отырар шағын ауданындағы бұл жолдың салынғанына көп уақыт болған жоқ. Қазіргі жағдайы тым мүшкіл. Жүргізушілер ойдым-ойдым шұңқырларды айналып өтуден шаршаған. Кей тұстарда тіпті мынадай шағын көлшіктер де пайда болған. Көліктер ондағы көл күйген суды кешіп өтуге мәжбүр. Мұндайда темір тұлпарымыз зор зиян шегеді. Бірақ оған қарап жатуға мұрша жоқ. Бастысы жол апатына түспеуді ойлаймыз дейді олар. Көңілден шықпайды, нәшік жолдың бәрі нашар ғой. Бәр қисым ұйықтады, өтірік істеп өткен бәр. Көріп тұрсың ғой, мынау ғой енді сапасы. Көп па бұндай жерде? Көп жетеді, мына садиктің алдын барып тұр. Садикке кіріп шығып жатқан машина, сол жерде де бар, тура осындай ям. Өте нашар. Енді биыл ғана салған жолдар ғой. Бір жыл болған жоқ әлі, уже ойылып, барлық жерлер осындай болып отыр. Жақында келдім бұл жаққа. Осы 2-3 күн болды жүргеніме. Мына жақтардағы жолдарда осындай, мынандай вална болып кеткен уже. Әжерлердің бәрі сондай осы қотыр жол. Мұнда көп қабатты үйлер 3 жыл бұрын салына бастаған еді. Бірақ шағын аудан әлі де құрылыс алаңына ұқсайды. Айналаның бәрі лас, толған балшық, шашылған құрылыс материалдары. Тағы бір түйткіл тротуарларға қатысты. Көп жерде әлі төселмеген, салынғаны әлден ақ жарылып жатыр. Қазір ауа райының қолайсызына байланысты, март айының орта жағында жоспарлап отыр, қайта қалпына келтіру бойынша. Мердігер тарапынан жаңағы гарантиялық мерзімге сәйкес. Өзінің несі технологиясы бойынша қалпына келтіреді 100% барлығын. Мердігерге ол бойынша ескерту хат жолданды біздің тарапымыздан. Ну, енді қазіргі біліп отырсыздар, өз ауа райының қолайсыздығына байланысты, ну, март айының 15-20-ларына жоспарлап отырмыз, қайта қалпына келтіру. Шағын ауданның шырайын кіргізу мақсатында қазынадан 1 миллиард теңге бөлініпті. Бірақ шаһарда шешімін күткен мәселе шаш етектен. Шұңқыры көп, шұрық тесік жолдар өз алдына, тұрғын үйлердің жағдайы да мәз емес. Мәселен, жуырда бір жыл бұрын ғана салынған көп қабатты үйдің қабырғасы қақырай жарылғанын жөнінде айттық. Кейін мердігер компания қалпына келтіру жұмыстарын жүргізген, бірақ әу баста сапасыз салынған үйдің қазіргі жағдайы тұрғындар көңілінен шықпай отыр. Талғат Серікқалиұлы, Рауль Ғабитов, Ерболат Әбішев, Қуаныш Әбуов, Хабар 24, Түркістаннан.